Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 1238 есеп, 5-ші сынып, математика атамұра баспасы. Бірінші есебі тік төртбұрыштың қабырғалары 13 см және 5 см. Периметр осы тік төртбұрыштың периметріне тең квадраттың ауданын табыңдар. Сонымен бізге тік төртбұрыш пен квадрат берілген. Тік төртбұрыш және квадрат берілген. Квадрат дегеніміз барлық қабырғалар тең. Сонымен тік төртбұрыштың қабырғалары 13 сантиметр. Демек, мұны яғы 13 сантиметр. Және ені 5 сантиметр. Демек, мұны яғы да 13 сантиметр. Ұзындығы мұны яқтағы ені 5 сантиметр. Осы тік төртбұрыштың периметрін табайық бірінші. P әрпімен белгілейміз. P дегеніміз барлық қабырғаларын қосындысы, немесе екіні көбейтеміз. 5 сантиметр қосылған 13 сантиметр. Сонда 5-ке 13 тоғысса 18. 18-ді 2-ке өтсек 36 сантиметр болады. Бұл төртбұрыштың периметрі, төртбұрыш дейік. Енді квадраттың периметрі дәл осындай болса деп тұр, бізде қабырғасы неше сантиметр болады. Егер қабырғасын біз А деп белгілесек, барлық жағы А болады. Енді А-ны табу үшін, демек, периметрі 36 болса, 36 сантиметрді бөлеміз 4-ке. Үйткені барлық қабырғалар квадратта тең болады. Демек, әрғайсысы 36-ны 4-ке бөлсек 9 сантиметрден болады. Сонымен бірінші есептің сұрағына жауап бердік. Енді екінші есеп, квадраттың периметрі оның қабырғасынан 21 сантиметр ұзын. Квадраттың ауданын табыңдар. Сонымен бізде қабырғасы А болсын. Бірінші есептен. Екінші есепте қабырғасын А деп ала берейік. А бізде X болсын. Және квадраттың периметр дейді, оның қабырғасынан 21 сантиметр ұзын. Және периметр демек, па, x-тан 21 сантиметр ұзын демек. X қосу 21 сантиметр болады. Енді квадраттың периметр бізде, па тең болады. 4 көбейтілген а. Осы жерде орын-орына қояйық. Демек, 4 көбейтілген x, x деп алдық біз. Тең болып тұр. X қосылған 21-ге. Енді x-тан құтылу үшін оң жақтағы теңдіктің екі жағында x-ті азайтамыз. Сонда бізде 4x-x тең болады 21. Алдында коэффициент жазылмаса бір тұр деген сөз, 4-тен 1-ді азайтамыз. Демек, 3x тең болады 21, x-ті табу үшін 21-ді бөлеміз 3-ке, x тең болады 7. Демек, бізде квадраттың қабырғасының ұзындығы 7 сантиметр болды, ауданы бізде квадраттың 7 сантиметр, көбейтілген 7 сантиметр болады. Сол кезде 49 сантиметр квадрат болады. Сонымен жауабын жазайық. Жауабы бізде
Және біріншісінде аудан тап делген. Аудан тауды ұмыт кетпіз, жаза сайын астына. Осы тік төртбұрыштың периметрінен квадратын ауданы табыңдар, демек қабырғасының ұзындығын тапқанбыз 90 сантиметр. 9 сантиметр көбейтілген 9 сантиметр болады, тең 81 сантиметр квадрат болады. Демек жауабы бірінші есептінде ес аудан тең болды 81 сантиметр квадрат. Екінші есепте бізде ес аудан тең болды квадраттың ауданы 49 сантиметр квадратқа. Сонымен берілген тапсырмаларды орындадық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.